Кеншілер қаласы тағы бір кәсіпорынмен толықты. Жаңа өндіріс орында трансформатор құрамына қажетті қосалқы бөлшектер шығарылып, қала жастарын жұмыспен қамтудың қадамдары жасалды. Айтқандай, бұл күні мұны қалада облысымыздағы тұңғыш жастарға қызмет көрсету орталығы ашылды. Кентау жастардың қаласы. Олардың қатары бүгінде 23 мыңнан асады. Жас толқынды жарқын істерге бастауға нағыз уақыт. Қуатты күші бар. Осын ескерген қала басшылығы бұрынғы халыққа қызмет көрсету орталығы ғимаратын күрделі жөндеуден өткізіп, жастарға тарту етті. Осылайша мұнда тұңғыш жастарға қызмет ету орталығы ашылды. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 21,9 миллион теңге қаржы бөлінді. Қазір мұнда жастардың мәдени шығармашылық деңгейін көтеру мақсатында би үйірмесі, Жайдарман КВН лигасы, спортқа баулу мақсаты шахмат, тоғызқұмалақ, үстел теннисі. Оқы, кіші кітапханасы және кинозалдар мен тегін караоке клубтары жұмыс істейді. Ақпарат технологиялар өте көп дамыды. Жастарды бұдан қалмау керек. Сондықтан соған жағдайда тегін вайфай, интернет, сондай бұрыштар болсын дедік. Содан басқа кітап оқитын бұрыш, шахмат, той, ағылшын тілін үйрену жастарға қажет нәрсе деп есептеймін. Сондықтан ағылшын тілін үйрететін үйірме, басқа да әртүрлі кино көру, әртүрлі дискуссиялар, дөңгелек үстелдер өтті, осының барлығы да осы ғимараттың ішінде болуын біз ойластырдық. Ал электродеталь серіктестігі жүзеге асырып отырған жобаның құны 867 миллион теңге. Кәсіпорын соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталып, индустриалды аймақтан 1,6 гектар жер телімі бөлінді. Электродеталь жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Кентау трансформатор зауытына қажетті 35-110 киловатт күштік майлы трансформаторлардың жоғары және төменгі кернеуінің орамдарын шығаратын болады. Қазіргі таңда аталған кәсіпорында 50 жұмысшы еңбек етуде. Электродеталь кәсіпорны жылына 1400 дана шкафты бұйымдар мен қосалқы станциялардың металл құрастырылымдарын нарыққа шығарады. Кентау қаласынан Айжан Ашырхан, Нұрмахан Кенжехан, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.